Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху Тель-Авивте Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мунмен кездесіп, кейінірек бірлескен баспасөз мәжілісін өткізді. Онда Нетаньяху әлемдегі бірде бір ел аймағындағы елді мекендерді біреулер зымыранмен атқылап жатқанда қол қусырып текке қарап отыра алмайды. Қазіргі шиеленіске әуел баста себепкер болған біз емес, аймақтағы жағдайды ушықтырған Хамас ұйымы деп мәлімдеді. Бұған дейін Пан Ги Мун Палестина үкімет басшысымен де кездескен. Бас хатшы онда Палестина халқының басына төнген қауіп-қасіретті тоқтату керек екенін айтты. Ал Рами Хамдалла өз кезегінде Газа секторындағы блокаданы алып тастауға шақырды. Израильдің Газа секторындағы әскери операциясы доғарылуы керек. Сондай-ақ Палестиналық ауданнан еврей жеріне зымырандар жіберу әрекеті тоқтатылуы тиіс. Аймақтардағы жағдайды көріп қайттым. Бейбіт тұрғындардың берекесін алған дұрыс емес. Оларды халықаралық гуманитарлық құқықтардан айыруға болмайды. Қайта бұл азаматтарды қорғауымыз керек.